Жолдамамен келген жас мамандар ауылдарға көп тұрақтамайды. Олардың дені келісімшарт мерзімі аяқталған соң үлкен шаһарларда қызмет еткенді қалайды. Яғни мемлекет түзген дипломмен ауылға бағдарламасы медицина саласындағы кадр тапшылығын түбегейлі шеше алмай отыр. Ананың көңілі балада, баланың көңілі қалада болып тұр ғой. Қостанай облысындағы Жангелдин аудандық аурухананың мамандарымен жүздесіп қайтқан Дәуренбек Әбдібекті тыңдайық. Жангелдин аудандық ауруханасында 11 дәрігер бар. Халқының саны 15 мыңнан асатын аймаққа бұл аздық етеді. Жетіспейтін мамандық иелері де жетерлік. Сондықтан бас дәрігердің міндетіне ұжымды басқару ғана емес, еліміздегі оқу орындарын шарлап, кадр іздеу де кіреді. Биыл таңда жаңағы Ақтөбеге бардым, медакадемиясына, Астана медакадемиясына, Қарағанды медакадемиясына бардық. Негізі жастар ауылға келуі қиын. Қиын деп қол қусырып отыруға тағы болмайды. Жайлы баспана, алғашқы көтермеақы және жоғары жалақы ұсынғандықтан ауылға тамтымдап болса да кадрлар келеді. Бүгінде Жангелдин аудандық ауруханасында 4 жас маман жұмыс істейді. Солардың бірі хирург Ерік Абдыкаимов. Ауруханаға 5 жылға келісім шартпен келген ол, соның 3 жылын өткеріпті. Осы уақыт аралығында 300-ден астам операция жасаған. Мұнда әртүрлі операциялар болады. Қаладағындай емес. Қалада бір салада бір ғана операция. Бұнда барлық саланың операциясы бір неде болады. Бір больницада өткізіледі. Алда жоспар осынан жақсы тәжірибе алғанша істеуге болады. Яғни ауылдық жерге тұрақтап қалу жас хирургтың жоспарында жоқ. Бас дәрігер бұған дейін де жолдамамен келген бірнеше маман келісім мерзімі аяқталғасын кетіп қалғанын айтады. Түбегейлі қалғысы келмейді. Негізгі бұндай жаңағы негізгі кадрлардың мәселесін шешу үшін негізгі осы тұрғылықты халықтың жастарын оқытып, кейін оқып келгенін қайтып келетіндей мүмкін жасап, соған жаңағы ауданы бойынша әлде де 5-6 жастарымыз оқып отыр. Аурухана бүгінде заманауи құрылғылармен жабдықталған. Алдағы жылы 250 миллион теңгеге ғимараты күрделі жөндеуден өтпек. Сала басшылары осындай игі жұмыстар кадрлардың тұрақтануына да ықпалын тигізер деп үміттенеді. Дәуренбек Әбдібек, Қадыр Әлі Ахметбеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.